Біз бұл негізі, біздің еліміз, жеріміз ол сырдың бойында емес, бір арқадан кегеміз. Мұрау Жезқазған, Қарсақбай, Қостанайдың найманы боламыз. Бір замандарда 280 жыл болған қазір кегенімізге. 280 жыл болды. Сон жаугершілік болған. Одан барғанда жағы, соның аяқ жағы барғанда жағы мал жұтаған. Қыс қатты болған. Жез қызған жақта? Иә. Содан барғанда орада жағы бағаналы, балталы болады. Мынау жез қызған Қарсақбай Қарағанды. Наймандар, бірақ арғындар да бар ішінде. Содан сол жаманшылық, жұтқыншылық болған уақыттарда мынау біздің мынау сары, біз сарымыз ғой. Сарының ішінде Ақшора Байшора дейді. Соған берігенде берігі жағы... Ақшора Байшорамыз кім? Ақшора Байшора болып екіге бөлінеді. Сары ма? Иә. Енді біздің сары ғой, сарының ішінде Ақшора Байшора болып кетеді. Соған барғанда атамыз жағы... Ой, атамыздың атын қалған өтептің әкесі. Кім? Иә. Сол атамыз сондай жер көрейін деп Сардар атамыздың арғы атасы ма? Иә, жағы өтептен ары қарай бергі жағы бегістен болғаннан кейін бегістен бес атаға бөлінеді ғой. Білдің ба? Балталы бес атаға бөлінеді. Сосын бергенде соның біреу бегістіз. Бегіс бес атаға бөлінеді. Келдібай, Байта, Қадырғұл, Есенғұл боп келеді. Сол атамыз сырдың бойына барайын. Мынау ел мал жұтады, жер қалы қарғалың жаугершілік болған. Біз едікті осы сырдың бойы қалы орман тоғай дейді, жан сақтап малды мал жұтамайды. Осы сырдың жерін, сырдарияның жағасын көрейік деп, сонымен үш аттылы болып келеді жа атамыз. Келіп, қарөзектің мынау жез қазған үстімен тереңөзектің аржаны қарөзек деген бар. Қарөзекке келеді, сол қарөзектің бері қарай жағалап келеді. Келіп, түмнарыққа келеді. Түмнарыққа келіп, түмнарықта баяғыда білетін бір жолдасы бар екен, соның үйіне қонат жағы. Үш атамыз. Келіп, бұрыда не айтасын? Үш атамыз болғанда жаңа Ақшора Байшоралар. Иә, сол. Жаңа сарының аталары ғой. Иә, сарының аталары. Бегістен бері қарай сарына. Иә, бегістен бері қарай. Сол сарыдан болып келеді, сары атамыз енді сарыдан бері қарай. Енді оны мен жазбаған мен бір аттарын ұмытып қалып отырмын. Өтеп, меш. Содан түмнаққа кетті, түмнаққа сол жағы жолдастың үйіне кетті. Сол құдат жетті өздерінің жағы арқадан кегенін келіп айтып. Соның бір қызы бар екен. Соны жағы бір баламызға алып берейік деп, енді ода бір атамыз болып өтеп деген кіші болып өрек өнді. Сол бойдақ соған өтепке сунақтан бір қыз алып беретін болады. Сунақ болмақтан мұна түмнақта ағарықтың бойында Оспан деген болған. Соған келетті, со құда түседі. Сосын екі жағы келісіп, үш күннен кейін бұлар қайтады. Ол уақытта түйеме атпен жүреді ғой. Келіп, құда түсіп, содан олар айтады, енді келіндеріңді, өздерің білесіңдер, қай уақытта алып кететіндерің деп. Содан бұлар енді елге барғаннан кейін көп кешікпейді, сол келеді 7-8 түйемен. Жаға беретін, құдалыққа беретін дүниесін бәрін алып беріп, түмнарықтың бойында дейді, Сырдарияның жағасы Ағарық деген жер бар. Соған келіп, түйені шөгеріп, жаға бұлай аяғын тұсап қоя береді, енді ол сунақта түйе дегенді білмейді ғой. Сунақтар деген өзбек сияқты халық қой, біз түйе қазаққа тіккен ғой. Сон түйе шайылып жатады, сонымен екі жақ келісіп, Ағмаржан деген аты Анар екен. Сол Анар деген әжемізді беретін болады. Бұлар сосын бір жатып, сонда да құда түсіп алып кететін болады. Сосын бұлар енді кететін болғаннан кейін, ана түйелерді, жайылып жүрген түйелерді алып келу керек қой.
түйелерді барып алып келетін болса, бұл сунақта түйе көрмеген, түйеден қорқып, ешкім бармайды. Түйе бүркіп береді, емісі жаңағы теуіп береді дейме. Содан барғанда жаңағы анар деген әжеміз, күйеуге жаңағы қыз ғой енді, күйеуге шығайын деп отқан әжемізді жаңағы. Сол барады да орнына түрегеледі де барып, түйені барып алып келіп, атасы мен жаңағы аталарына түйені әкеліп, шөгеріп, қоршау жасады. Мінгізіп берді, сосын жаңағы өтеппен екеуі өзі кейінгі қоршауға мінген екен дейді. Сонда жаңағы түйелердің бәрін жаңа анар әжеміз әкеп берген екен дейді. Сонымен қайыр қоса айтысып, арқаға түйемен кетеді. Барғаннан кейін, елге барғаннан кейін әжеміз үш бала туады. Енді бегіштен бастап айтып отырмын бұл. Сары емес, бегіштен бастап. Содан жағдай нәшәлләй береді енді. Ояқта арқада нәшәлләй бергеннен кейін үш бала туады. Жағы әжеміз. Сонда атамыз тұрып айтқан екен дейді. Ей қарағым, мынау алып келген сырдың бойындағы сунақ деген елден алып келген бұл анар деген келінім әрі ақын, әрі ақылды болды. Бұл елім мені жасым кеп қалды. О дүниеге аттанам, осы елді басқаратын осы анар болсын, малын сойып, анар деген атты қойып, ағмаржан қойған екен дейді жаңағы. Елбай әкеміз, елбай. Елбай ма жаңағы? Атын ағмаржан қойған екен. Келінің атын үш бала туғаннан кейін. Жаңа барған, сынақтарға барғанда соғысы ғой, елбай. Иә, барғанда соғысы. Сосын елбай бастаған. Үш бала туғаннан кейін барып, бүкіл дүние сап қартайды ғой енді. Ол дүниеге кететін болғаннан кейін осы елді басқаратын адам болу керек. Еркектен болмайды. Сонда жаңағы ағмаржан деген әйеліміз мал сойып, сол елдің бәрін шақырып, атын өзгертіп ағмаржан болған екен әжеміз. Анарына. Сол ағмаржан әжеміз белі мықтап бу болады. Қыс қатты болған. Сол көктемде жаңағы болар болмаста 48 үйді қар өзекке қарай алып келген екен өзі бастап әуелі. Ол қар өзек деген жер бар, терең өзектің ар жағында. Арқамен келіп жаңа әжеміз бастап өзі алып келген. Өйткені сырдың келіні ғой, қыз болды ғой. Сонда айтқан ғой, сырға барсақ мұнда жұта алмаймыз. Арқадағыдай емес, сырдың бойы мына түннәр қалың тола ғой. Сонда жаңағы қайындарын, қайнағаларының бәрін көндірген екен. Енді анау елбай әкем дүние сап қайтыс болғаннан кейін сол аманат тапсырып кеткен екен. Осы келінін басқарады, осыны айтқанын істейсін деді. Ағмаржан әкеміз, әжеміз әкеп, әуелі қар өзек әкеп сол әкеген екен дейді, бастап 48 үйді. Бұны қаяқтан несін дейді, Жесенгелді әкем бар, Бимендердің әкесі. Сол айтқан маған. Соны жазып алдым да, сол кейіннен жоғалтып алдым. 87-сінде қайтыс болды. Есенгелді әкем. Бимендені білесің ба? Білемін. Бимендердің әкесі. Ол қай жылдар еді? 87-де қайтыс болған кезде. Сіз жазып алған кезде. Мен жазып алғаныма қазір мен өзім сол уақытта ойбай қазір 70 жылдай болып қалды ғой. 60 жылдай болып қалды. Сол уақытта 16 жасым ба, 15 жасарымда. Сол кезде жазып. Мен соғысқа кетпей тұрғанда ғой. 17 жасымда соғысқа кеттім ғой. Сол уақытта жазып алған ғой. Содан жаңа қараөзекке келгеннен кейін енді бұларға мал бітеді. Балталин, Бегістің балдары. Соның мұрияғынан тағы келеді. Үйлер тағы келеді.